Енді қысқашалап айтып кетейін, жаңа жерде айтып кеттім. Бұл да Ожырай руы, бірақ ана жерде жаңа Жолдыбай деп еді, мына жерде Жолдыбайды тайфаға жатқызып жіберіпті. Манақ бир неше жасында дейді? Манақ бирдің баласы Маты, Маты баласы Досмұхаммед мырза уфат болған 22 жасында, 1856 жылда қалдырды әкесі. Мәссаған, Мәті дейді, Мәті, Мәті би дейді. Ойбай, мынау да би болған адам ғой. Рухына фатиха, әмин дейді. Бұ да би болған адам екен. Мәті, Мәті би деп тұр, жай адам болмаған. Мұхаммед па? Иә, Досмұхаммед, баланың аты Досмұхаммед.